Bir kişkene birmen kada kısı gün türüm de, jazda senseniz ben mäşinede konu jürdüm. So kezdegi türüm karanışı mı ne? Artına narsi tırkep tırgan, mene gördünüz tırke, otur almaydı oğun. Qazır mene türüm görünüz, jaksı olup kaldım. Oşlay, otur kızam da. Assalamu alaikum dostlar, kaldarınız kalay, köngül küyleriniz jaksı mı? Егер сұрауы бар YouTube арнасын көріп отырсаңыздар, дәл қазір арнамызға тіркеліп, лайк басыңыз. Көрерменнің сұрауы бойынша біз такси әженің екінші бөлімін түсіреміз. Және мен ол кісіге хабарласқан едім, міне өзі де келіп қалды. Қазақша нөмір алыпты әжеміз. Сәлеметсіз әже, қалайсыз, қалыңыз қалай? Артта көлігі жоқ, келе берсеңіз болады. Аха, жоқ, жоқ, жоқ. Таза. Құтты болсын. Қазақша нөмір алыпсыз ғой? Иә, алда деп алдық қой. Қалай болды? Айғайлап жүр бәр әзір. Са последний күні сол алып, кешкі сағат 8-9 алдық. Ертең күні же компьютерді жауып тастады. Иә, иә, иә. Үлгеріп қалдық енді. Кішкене бір жолдың жол ашылып кішкене алдық. Енді мына жүргенімізге де жақсы енді қазақтың нөмірі ғой. Әрине. Әже, өткендегі шығарылым YouTube-та 100-ден мың қаралым жинады. Және Instagram, TikTok желілерінде миллионнан астам адам көрді. Сізге бір хабарласып жатқан адамдар бар ма? Кері байланысқа шығып. Бар, хабарласты. Кореядан бір үлкен кісі звондады, не WhatsApp-пен шығып, сіз мынандай жасқа келіп таксовать етіп жүрсіз ғой. Шаршамайсыз ба? Неге таксовать етіп жүрсіз деп. Сонан кейін айттым, жөнде жұмыста істеймін, мен істеймін, пенсиям, міне ауру адам бар, ол пенсия жетпейді, сонан кейін таксовать етемін. Оның үстіне 4-5 жыл бұрын үйіміз өртеніп, далада қалғанбыз. Асар деген нәрсе болушы еді, бұрынғы заманда ондайды болмады да, біз баяғы кредит толықтыр жауып, сол үйді беріп, құтылып сол. Осында келгенбіз, оның аяқ астынан сол жолдасым алып қалды, инсульт алып. Бұл үйді жалға алып отырсыз ғой? Жалға алып, сол пенсиям 151 мың теңге алам, таксовать етіп үстіне қойсам да 200 мың теңге төлейм, 25 мың теңге комуслуги дейді. 225 мың теңге? Пәтерге? Иә, өте қымбат болып тұр да. Енді арендный жилье болса да, болса маған ана кісіні қойып кішкене, бәріміз қонақпыз ғой осы дүниеде. Кеткенше қазір жақсы күтіп қоя берсем деген ойым бар ғой. Тамара әже, және айтып жатырсыз ғой, кезінде жүздеген қой бақтық, жағдайымыз жақсы болған деп. Бір қор, бір жинап бедіңіздер кезінде? Жинадық қой. Ол қайда кетті? Сол ана үй жинадық қой, үй. Үлкен қояндыдан үй сатып алдық. Сол өртеніп кетті ғой. Енді 5 баланы үйлендірген оңай емес қой енді. 2 қызды тұрмысқа шығардым. Университет бітірді бір қызым. Ана ұлдардың оқу-тоқуы бар, оларды үйлендірдім. Біз десе финансы независимый, біз адам бұл білмейміз ғой, қалай біреу болса ананы алып, біз білмейміз, қой баққан адам нені біледі. Әйтеу бүгінгі күні тамағымыз тоқ, баламыз киім, бала-бала деп жүрген адам біз ғой. Ертең күнде біз осындай болып қаламыз деп ойладық па? Ассалаумағалейкум. Мына диванды да сатып алды мына кісі бір не нетпесін деп. Сол міне қазір, міне ана несін көргіземін, қандай амандас. Қазір жақсы, қазір міне иісі, несі бәрі жақсы болып қалды. Қазір тазалап, қайта міне витаминдерді беремін, міне мынандай. Міне мынандай витаминдерді беремін, мына алып беремін де. Міне көп алып, міне көрдіңіз бе, қанша бердім, үш айдың ішінде қанша бердім міне. Осының арқасында бұл... Бұл қанша тұрады біреуі? Біреуі 21 мың теңге Америкадан алғызам. Қымбат дәрі екен? Иә, қымбат қой. Сол қымбат үшін бұл бері қарады ғой. Есін білмейді, сүйіп тышып тысап жатады ғой. Қазір қайта кейде айтады, кейде айтпай нетеді. Сол өзім тазалайым. Осылай отырғызам да. Осылай. Жоқ, жоқ, өзім білем ғой. Күнде осылай ғой міне. Міне. Осылай отырғызам. Міне бұл кісі отыра алмайды тұрмын, қазір міне осы отырғанына қуанам мен бұл кісінің. Міне отыра алмайды тұрмын бұл кісі. Жақсылап түсіртіп нетем, қоңда кел. Бір қолы ғана сол осы мен тамағын ішіп сөйтеді енді, не істейін енді.
Anası bir kezde biye salgın var, sözü alında. Ne salmalı, özü de biye salgızdırganı biledi. Ne salmalı, hiç kizim mi? Şed olsun, usta. Со кездеги түрүн караңызчы мине. Кандай болгон? Мине мен акелген күнү осындай мине. Арең жасына артына нерсе тиркеп турган. Мине көрдүңүз тирке отура албай турган. Казыр мине түрүн көрүңүз, жакшы болуп калды мине. Мине. Жакшы болуп калды. Мына күтүм керек кой адамга. Сонун кийин мине кен биринчи келгенде осылай мине, осылай жатты мине. Карашы мине осылай. Отура албай турган мине, осылай жата турган. Телефонумда сындырып алдым түсіріп. Міне, көрінді ме? Міне осындай адамды, міне аяқ жаны көрдіңіз бе, дізесі қалай сып тұрған. Мына скені бәрі кетті қазір. Ана витамин керемет екен, ана Элиф деген. Сол міне мына кісінің міне жағдайы бәрі жақсы болып кетті міне. Сол. Енді сіздерден сұрайын дедім, бар шығар. Мынаны қиналғаннан кейін сол сіздерді айтып отырғансы мүмкін мына енді осы келесі айдан ары маған төлеген өте қиын болып кетті. Осы жолы вообще қарасуға түсіп ыстықта таксовать еттім. Кейбір кісілер сұрайды, ойбай, мынандай 35 градус 38-де қалай таксовать тап жүрсіз деп. Мен бәрін айта бермеймін ғой. Адамдар түсінбей, басқа түсінбейді, былай бүйтіп бүйтіп жүргеннен кейін ойлайды ғой деп. Енді үйде зато мен мына кісіні міне көрдіңіз ба, қалай жақсы болып қалды. Соған ризамын, Аллаға шүкір. Сіз көріп отырсыздар ғой, Құдай қосқан қосақ, адал жар деген сөздің мағынасы қандай тереңде екен. Әжеміз көпке үлгі. Міне атаның басына күн туған кезде одан теріс айналмай, қасында болып, жағдайын жасап, өзі еңбектеніп жүр. Расымен үлгі аларлық тұлға. Мен мұны интернеттен көрдім. Нананың соғын ішкізгенде адамның қанын жүйесі тазаланады дейді. Сонын кейін мынаны бір кезде бір кішкене жағдайымыз жақсы болғанда алып бір салып қойғам. Сон бір өзімкіндей болған, соны енді қайта алғыздырып алдым да. Сон мынаны осылай тазалайым. Ана кісіге свеклан ішкізем. Қазір мына нені саумалды ішіп отыр ғой. Сонын кейін 1-2 сағаттан кейін әбетте ана сүйегі сорпа бар, сон жібітем де сорпаны ішкізер алдым да. Мынаны не, ішкізем. Бұны былай тазалағанның өзінде мына свекланы мына содамен тазалаймын. Мында құрттар болады ғой. Ана өзі жатқан кісіні құрт басып кетеді екен. Мына свекланы өсіп содаға салам, былай содамен шаям бүйтіп. Содан кейін сүйтіп саламын да міне. Мынаған қазір бүйтіп аламын да. Міне осындай бір кезде алғаным осы білгенде алған сияқтымын ғой. Әйтпесе мынаны қазір қайда алатын шама. Міне осылай істейміз да. Мынаны өстіп свекланы ішкізем бұл кісіге. Осы турап турап аламын да. Сочный қазіргі мына ішкізген жақсы сочный. Ана қанын тазалап бәрін мына нетеді ғой. Осылай тазалап свекланың соғын ішкізген. Көрдіңіз ба қалай шығады? Міне мен осыны ішкіземін, міне күнде осыны ішкіземін. Жұмыскер кісі болды ғой, қолынан бәрі келеді ғой. Қара жұмысты опырып тұр істейтін, қоралық қиды өзі қазып алады ғой. Сонда қойдың бәрін қойды бағып кетеді, одан кейін үйден әгі балалар кішкене қозының терілерін алып кетеді да мен жөндеп қоямын. Сол қойды күні бойы жүріп қой баққан жерінде терін илеп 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 алып келеді. Содан кейін сол терінің илеген терінді мен жөндеп жуып алып балаларға зелетке істейтұғын, білесіз бе зелетке деген? Жылы балаларға сондай істеп сол өміріміз солай өтті. Міне енді бір алла біледі екеуміз қанша өмір сүретінімізді. Енді соның өзі кішкене былай енді обидасы бар, несі бар, жылайды, айта алмайды. Сол кейде мен кетіп бара жатсам кетпе кетпе дейді, мен ақша керек бізге деп сөйтіп айтамын. Балаларыңыз қалай? Балаларым өзі осында, бір ұлым ғана Алтайда, екі ұлым осында, оларда да таң атқаннан кеш батқанша жұмыста. Олардың балалары да жетіп қалды, оқуға ақша төлейді. Ана бір кішкене ұлымда үй жоқ, ол да квартирада тұрады.
2 kızım var, birinde 4 balası var, birinde 2. Onlar da kvartirada turat. Ben jalgız men emes, özüm bolso Kazakstan boyunca 90% adam bar kvartirada turat. Ауылға барайын дедім, пожалуйста, барайын. Ауылға барғанда онда су жоқ. Мал асырайын деп айтам. Мен бұрынғы заман жас кезім болса мал асырап жедім. Қазір ондайға істелмейм. Сол картегенің не кейде ойлайсың? Қазір ғана дом престарелықтары бір кісілер апарам ғой мен таксап айтып. Толы қазақ. Ойлайсың, сен мен таң қалмаймын. Таң қалуға болмайды. Ертең біз өзіміз жағдайымыз қандай болады, бір алла біледі. Қатты күш-жігерді қайдан аласыз? Осындай төзімді болуға, шыдамды болуға. Тұқым сондай болған шығар. Енді не деп айтайын енді? Көп балалы адам сондай болу керек шығар енді. Балаларға үлгі болайын, қартаймайын. Адам өзіме мотивация берем. Көп адамдар жылап айтады, ойбай жылама, сен жағдайың жақсы. Мен жағдайым сенікі. Енді тамаша саған айтпай отырмын деп айтам. Енді мен жылай берген сайын маған кім нетеді? Адам өзіне берік болу, мықты болу керек. Алланың бір берген өмірін сол қайтсе де өмір сүріп айтады ғой бай, мен сүйттім айта бөйте берген ол түшкен сайын адам өзіне құртады ғой. Лучше мен машинге отырып таксап айтып ақшаны істеп алып келейін. Қалған мына өз қолымен салған үй ғой міне. Міне иә. Міне отыр. Мына үлкен ұлым келді. Міне де жанымда отыр міне. Осы фотографиядарымызды қойып аққан бір кезде фотографиям бар еді. Екеміз қойдың жанында тұрған. Байыңызға разысыз ба? Разымын деп айт, разы ма жоқ па? Басыңызды изесеңіз де болады. Өтінген үйде осы биледік қой міне. Міне, осы кісі ғой міне. Осы кісі міне, ана балалар кішкене кезінен. Екеміз билеп жүрген кезіміз. Енді сіз инсульттің себебін білесіз бе? Неден алды? Уайым ғой. Мен уайым. Көп ойлаймын. Енді үй өртенді, коронавирустан бәріміз қамалдық. Бұл кісі өзі уайымшыл кісі болған. Өте уайымшыл кісі ғой. Оның үстінде темекі тартатұған темекі ма десем, темекі тартпаған кісілерді. Темекі тартпағанда кісілер инсульт болып жатыр ғой. Мен ойлаймын, енді уайым ба бір жағынан. Бұл кісілерде ондай кісі болмаған енді. Бірінші осындай болып отыр. Или же бұл кісі өзі бәрінің ауыртпағын осы кісі тартып көтеріп тұр ма деп ойлаймын. Неге десе орта осы ағайын ортадарында өте ағайыншыл, бір өлімнен бір тойдан қалмайды, бәрінде бірге жүреді, сона қандай қиыншылық болса жүр кеттік болсайық деп сөйтетұғын бұл кісі. Ана апаларына, ағаларына үлкен рахмет, 2 жыл күтті қарады, сиделканы әнем айттады, квартираны әнем айттады. Енді соның бәрін көріп отырып, мен мына жақта квартирада бір кішкене временкада қысы күн тұрамын да, жазда сенсеңіз мен машинада қонып жүрдім. Ақша төлегім келмеді да, енді пенсионер ақша жоқ. Ана жаңағы машинада көрдіңіз ғой 4 жылдай. Где-то июнь айдан август аяғына дейін машинаға қонып жүрдім. Машинаға қонам. Таксап айтайын, машинаға қонам. Сөйтіп жүріп, оның енді кішкене ақша жиып-жиып нетіп алдым, осы квартираға неттім мен де. Кішкене жаңа өзім ашылды. Әйтпесе машина ішінде қонып жүрдім, иә. Бірінші рет айтып тұрмын. Ешкімге айтпағам. Тіпті жақындарыңыз да білмейді бала шағаңыз. Балаларға қиыншылығымды көргізбедім де олар уайымдап, оларға да қиын болар ма екен деп ойладым. Әкесі анақ ұсап жатыр, мен анақ ұсап жүргенде балаларға қиын ғой ол. Біреуіне де білдірмедім. Ана апаларына, ағаларына үлкен рахмет, 2 жыл күтті қарады. Сиделканы әнем айттады, квартираны әнем айттады. Енді соның бәрін көріп отырып, мен мына жақта квартирада бір кішкене временкада қысы күн тұрамын да, жазда сенсеңіз мен машинада қонып жүрдім. Ақша төлегім келмеді да, енді пенсионер ақша жоқ. Ана жаңағы машинада көрдіңіз ғой 4 жылдай. Где-то июнь айдан август аяғына дейін машинаға қонып жүрдім. Машинаға қонам. Таксап айтайын, машинаға қонам. Сөйтіп жүріп, оның енді кішкене ақша жиып-жиып нетіп алдым, осы квартираға неттім мен де. Кішкене жаңа өзім ашылды. Әйтпесе машина ішінде қонып жүрдім, иә. Бірінші рет айтып тұрмын, ешкімге айтпағам. Тіпті жақындарыңыз да білмейді бала шағаңыз. Балаларға қиыншылығымды көргізбедім де олар уайымдап, оларға да қиын болар ма екен деп ойладым. Әкесі анақ ұсап жатыр, мен анақ ұсап жүргенде балаларға қиын ғой ол. Біреуіне де білдірмедім. Сол осы міне жаңа осы кісіні алып міне ыстық суға түсіп
көр мине тамагымды истеп ана жер сайын калган дүйнөмдү жыйып кичкене мине жаңы кишиси болдук мине. Көзүм жасданганда коёсу. Онун ар өмүр сүрөйүн жамандыгымды билдирмейинчи деп сол. Жаксы. Сол. Рахмет силерге. Сизге да рахмет. Бизде көргөн канча адам өзүнө өмүрлүк сабак алды. Арине ар адам жаксы күндө де, кыйын күндө де касында болатын адал сереги болгонун каалайт. Мен оюмча атамыз бакытты. Расмен. Өткөнү экинин бири мындай жагдайда касынан табыла бермейт. Жана сиз де бактысыз. Осылай өткөнү сиз де мисалы бул кисе мен кушуп аталам бул кисе карап, бул кисе түзөлгөн сайын. Бул кисе да мен 6 бала таптым го. Балтаны сыбалам кайсы болуп кетти. 3 баланы кесирис дегенде бул кисе мени ваннага салып жуундуруп сүйтүп, сол кезде оюма түшөт го. Ишким болмады жанымда. Осы мени сууга түшүрүп алат. Балага карайт. О кездер жастык кездерimiz өзү. Ол семья сол кездерден нетеди. Неше сыйыкты болот өмүрдө. Ыстыгы да болот, суугу да болот. Көп кулаадык, көп каталыктар жасадык. Ар каталык адамга акыл береди. Акыл бермесе де жаман не дейт. Сонун баарын көрө келе-келе мине ал да биргенбиз мине. Кандай кыйынчылык болду, кандай неше сыйык нерселер болот өмүрдө. Онун баарын мен айтпайм, керек эмес ол кешеге болгон өмүр тарых. Но зато азыр кайта бирге болганыма мен Аллага шүкүр. Кедейде ма балам келдиңби мен жаныма деп айтам. Сол энди адамдын жүрөгүндө не дейди? Бул биз конакбыз гой. Осы өмүрдө конак болгондон кийин осы кайсымды өзүм колумда болсо экен деп сол алганым сол. Бүгүнкү чыгарылымдын негизги максаты ол Тамара әжемизге көмөктөшүү. Төмөндө байланыш номери бар, сол жерде Каспий номери де сонда. Барынша сабапка кенелиңиздер, көмөктөшүңиздер, жакшы амал истейик. Жана ар адамга тилерим өзүнүн касында соңуна дейин адал болатын жан болсун. Бул сурау бар YouTube арнасы, арнамызга тиркелиңиз, пикир калдырыңыз. Сиздер менен болгон санат жакшы адамдардын санатында бол. Амин. Рахмет. Рахмет. Рахмет.